Республикалық бюджет 95 миллиард теңгеге артады. Бүгін үкімет отырысында осы жылға арналған бюджетті нақтылаған еліміздің ұлттық экономика министрі осылай деді. Руслан Дәленовтың сөзінше, қазына кірістері салықтық және салықтық емес түсімдердің есебінен ұлғайтылмақ. Соның ішінде қосылған құн салығы, корпоративтік табыс және халықаралық саудаға салынатын салықтардың үлесі басым. Осылайша министр республикалық бюджет түсімдерінің жалпы көлемі 95 миллиард теңгеге өсіп, 10,7 триллион теңге болатынын айтты. Трансфертердің түсімдері, оның ішінде ұлттық қордан трансфертер өспейді. Шығыстар 95 миллиард теңгеге артады, бұл кірістердің өсуімен сәйкес келеді. Республикалық бюджеттің шығыстар көлемі 12 триллион теңгеден асады. Осылайша түсімдер 10,7 триллион теңгені, шығыстар 2 триллион 28 миллиард теңгені, тапшылық 1,4 триллион теңгені құрайды. Ал нақтыланған бюджет жобасын ұсынған қаржы министрінің бірінші орынбасары Берік Шолпанқұлов нақты міндеттерді атады. Бірінші міндет – әлеуметтік саладағы шұғыл қаржыландыру мәселелерін шешу. Бұл мақсатқа 84,8 миллиард теңге көзделген. Екінші міндет – экономиканың өсу қарқынын арттыруға бағытталған қосымша қаржы көздерін қарастыру болса, үшіншісі – 4-90-да шұғыл міндеттерге арналған үкіметтің қолайлы резервін қамтамасыз ету.